начальной школы имени Балтабая Адамбаева Болатбек Асылым Жасанқызы. Ой, айналайын, ботам. Мен сізді жақсы көремін. О, ботам. Не істеп жатсыз? О, ботам, мен сенің анашыңа жүннен жіп иіріп жатырмын. Саған башпай тоқып берсін деп. Асылым, қызым, қанеки әжеңнен жіп иіруге қызығып үйреніп жатырсың ба? Үйрен. Тағы түсір. Апа, мына тоқыма кестені аяқтадым, қарап жіберсеңіз. О, қызым, өте жақсы тоқыпсың, тамаша шығыпты. Мен енді башпай тоқып бастап жатырмын, ары қарай өзің аяқтай ғой, қызым. Я анасым, мен де өскенде шебер болғым келеді. Әже, анасым, сіздерге көп рахмет. Өзіңіз арайлы, тамсандырды талайды, көрген жандар өзіңе қор қызындай ай қарайды. Сен қазақтың қызысың, жібек баян ізісің.